базаршы жігіт пен ақылды қыз ертеде ақылдылығымен әділдігімен ел аузына іліккен бір бидің жалғыз ұлы болыпты би ұлының болбыр өскеніне налиды екен бірде алыс сапар үстінде келе жатқан әке баласын сынамаққа қарағым осы жолды қалай қысқартуға болады дегенде аң таң қалған ұлы жөнді жауап айта алмайды өй жетесіз әсерлі әңгіме айта білсең жолдың қысқарғаны сол деп қатты күйінген би ойланып толғанып бір шешімге келеді бір күні ұлының алдына жүз саулық салып базарға айдатады сапарға шығар алдында шартын айтады балам мына малды базарда ретін тауып үш рет сатып пұл өтерсің. бір рет сатсаң сен маған ұл емессің онда үйдің бетін көрме әкенің қатал сынына ұшыраған байғұс бала малын айдап базарға келеді сатып алушылар көп екен саулықтардың құнын сұраған халыққа әр басты үш реттен сатам дейді иесі оу бір қойды үш рет сатқамды, кімнен көріп деп таңырқаған жұрт теріс айналып кете беріпті күн артынан күн өтеді малы өтпей шаршаған базаршы жігіт әбден қажып малның жанында бүк түсіп бүрсіп жата береді жігіттің басқан жүзін көріп аяп кеткен бір жас қыз одан жігітім неге сонша жабырқаусың деп сұрайды бала болған жайды түгел баяндайды мән жайды түсінген қыз сонда былай депті қораңдағы малды үш рет сату үшін менің айтқанымды бұлжытпай орындауым керек алдымен анау қара орманнан ағаш қиып әкеліп қора жаса қойды сонда ұста уақыт өткенде мезгіл жеткенде қоран қойға толады малдың жүні өсет. сонан кейін қиды бір сат жүнді екі сат малдың өзін және сат бір басты үш рет сату деген осы қыздың ақылына сүйсінген жігіт қуанып кетеді де дереу іске күнді түнге оластырып ерінбей тер төгеді көп кешікпей ақ қалтасын пұлға толтырып үйіне оралады ұлының олжалы оралғанына риза болған би оның мұндай ақылды кімнен үйренгенін анықтағысы келеді жігіт сырын жасырмай шынын айтады би іздеу салып жүріп ақылына көркі сай сұлуды ұлына береді. содан би баласы мен ақылды қыз өз алдарына отау тігіп дәулетті әрі бақытты ұзақ өмір кешіпті